міне орнатуға қош келдіңіз дейді next нүктесін басайын мен келісім шартты қабылдаймын және сізге мына жерде ұсынып отырғаны орнату түрін таңдаңыз дейді ол қарапайым түр ма жоқ әлде сіз ішінен таңдап орнатасыз ба дейді мен енді қазір ішінен таңдап орнату нүктесін басайын және бір көз жүгіртіп қарап шығайын мына жерде мысалы негізгі компоненттері сондай ақ vix бағдарламасы дейді сондай ақ visual Studio плагины тағы сондай бағдарламалар қоясып ба дейді мен онда back нүктесін басайын және ол жердегі аса таныс емес болғандықтан мен оны әзірге қарастырмай ақ қояйын сондықтан мен қарапайым орнату нүктесін таңдайын және орнататын папканы таңдаңыз дейді енді бұл ұсынып отырғаны неге екені белгісіз 32 биттік папканы нұсқап отыр және соның ішінде vmware, VMware workstation дейді дефаuлт яғни үнсіз түрде қалдырайық сондықтан осы папканы таңдайық және next нүктесін басайық және де сіз жаңартуларды тексергіңіз келе ме дейді қосылғанда мен әзірге жоқ деп нұсқасын басайын енді сіздер оны қалдырсаңыз болады енді маған қазір бұның жұмыс барысында жаңартулар жүктеп оның жұмысын өзгерткенін қаламаймын сондықтан жоқ деп өшіремін және келесі нүктесін басамын статистикаларды жібересіз бе дейді яғни бұл осы wo workstation бағдарламасының жұмысын жақсартады дейді мен оған әзірге де қатыспай ақ қояйын тағы да next нүктесін басамын одан кейін сізде жұмыс төлінде белгілері пайда болсын ба дейді әзірге қалдырайық иә дейік жалғастыру нүктесін басайық енді қарап отырсаңыздар бұл бағдарламаларды шынын айтқанда орнату тым күрделі емес әсіресе осы windows машинасында сондықтан осы бағдарламаның орнатылып болғанын күтейік міне орнатылу аяқталған сияқты және бізге лицензиялық кілтті енгізіңіз дейді енді бұл мына жерде көріп отырсаңыздар бізге нұсқау беріп тұр яғни сіз енгізсеңіз болады немесе кейін енгізсеңіз болады дейді мен онда қазір енгізбеймін және бұл бізде тексеруге арналған яғни бағалауға арналған бір айлық көлемде тегін беріп тұр сондықтан мен скип нүктесін басамын және көріп отқандарыңыздай орнатылу сәтті аяқталды дейді енді болды деген нүктені басамыз және осы бағдарламаның қосылғанын көреміз енді көріп отырсаңыздар менде жұмыс үстелінде белгісі пайда болды олай болса екі рет үстен басып осы бағдарламаның жұмыс жасап тұрғанын көрейік менде кішкене жүктеліп енді осы бағдарлама қосылып жатырған сияқты неге екенін білмеймін аздаған уақыт ар мүмкін жаңадан орнатылғаннан болауы мүмкін енді сіздерде көп алма, уақыт алмайды деген үміттемін және қараймыз міне қарап отырсаңыздар бізде себебін түсінген сияқтымын яғни менде оның алдында орнатылған виртуалды машиналар болды міне сол тізімді шығарды яғни бұл бағдарламаның ақылдылығы сондай менің алдында жасалған виртуалды машиналарымды да тексеріп және оның орнатылған файлдарды тауып қазір менің алдында жұмыс жасаған нұсқасынан кішкене айырмашылықтар бар екен алайда бұл біз осы бағдарламамен танысып оның артықшылықтарын оның ерекшеліктерін біле жатармыз деген ойдамын енді бұл сабақ сіздерге негізі виртуалды машиналардың осы vm Workstation бағдарламасының қалай жұмыс жасайтынымен кішкене таныстыру болсын және бұл сабақ негізі бағдарламасы бағдарламасымен қатарлас жүріп жатыр сондықтан осы бағдарламаға одиns сабағына қажетті компьютерлік операциялы жүйелерді орнатамын және сонымен жұмыс жасаймын енді не көреміз бұл жерде мына жерде файл нүктесін бассаңыз жаңа машина жасау дейді немесе жаңа терезе ашу сол сияқты біз алдын ала жасалған бұрынғы ескі виртуалды машиналарды аша аламыз яғни ол файл ретінде сақталынады да. сондай ақ серверге қосылуға мүмкіндік беріп тұр яғни ол клауд компьютингке байланысты болса керек мына жерде тағы да нұсқап отырғаны яғни аппараттық операциялық жүйеде орналасқан машиналарды виртуализация жасауға мүмкіндік береді яғни бұл бағдарламаның негізі мүмкіндіктері өте тамаша және сізге танысқан бұл бағдарламмен әрине қажет мен мысалы қазір мына жерде хом деген нүкте болу керек міне хомның өзінде тұр екенбіз яғни мына жерде көріп тұрсаңыздар бізге қазір төрт негізгі нұсқасын ұсынып отыр яғни виртуалды машинаны ашу ол бұрынғы виртуалды машиналар яғни папка түрінде сақталған болса және жаңадан виртуалды машина жасау олай болса мені қызықтырып отырғаны осы жаңа виртуалды машина жасаумен біз танысайық